Израильдің темір жол компаниясы вагонда ұмыт қалған заттардың иелерін іздейді. Жолаушылар тастап кеткен жүк қоймасында орын жоқ. Темір жол қызметкерлерінің айтуынша, онда ұсақ түйектен бастап бағалы заттарға дейін бар екен. Егер иелері табылмаса, заттарды қайырымдылық қорына өткізетін көрінеді. Ұмытшақтық ол да өзінше бір дерт дейді. Әзіресе жолаушы жүрген пойызда заттарын ұмыт қалдыратындар қатары қалың. Мәліметтерге сенсек, жаз кезінде күннен қорғайтын көзілдірік, ал қыста қол шатырларын қалдырып кетуі жиі кездеседі екен. Тель-Авивтің орталық теміржол вокзалында ұмытылған заттар сақталатын қойманың лық толғаны соншалықты тіпті бос орын қалмайды. Қазір жазғы кезеңде Израиль темір жолы күніне шамамен 4-1 миллион жолаушы тасымалдайды. Дәл осы уақытта тұрғындар көп қатынайды. Көбі жол сөмкелерін ұмытып кетіп жатады. Туристердің дені пойызбен жүреді. Ұзақ жолда шаршайды. Ұйықтап оянған соң заттарын ұмытып түсіп кетеді. Оның үстіне күннің ыстықтығы да адамға әсер етеді ғой. Станция қызметкерлері тауып алған заттарды бірден қоймаға өткізеді. Бұл жерде бірнеше ай сақталады. Зергерлік бұйымдар, смартфондар, сағат, компьютерлер болса, сейфке қойылады. Төлқұжаттар, жүргізуші куәліктері мен жеке куәліктері жеке жәшіктерде сақталады. Кейде жауынгерлер қалдырып кеткен қару-жарақ пен оқ-дәрілер табылады. Тіпті кейбір жолаушылар велосипед пен электр шамдарын ұмытып кетеді. Кеңсе таңертеңнен кешке дейін жұмыс істейді. Егер затыңыз деген адам келсе, не жоғалтқанын сұраймыз. Өйткені бізде оған ұқсас заттар көп болуы мүмкін. Сондықтан ақпаратты нақты, дәл берген жөн. Сөмке болса, оның көлемін, түсін, ішінде не болғанын сұрап білеміз. Кейде күніне 200-ге дейін адам келеді. Осыған қарабақ жұмыс ауқымын бағамдай беріңіз. Қызықты жайттар да болады. Тіпті тірі балықты, немесе қалыңдығына сыйлайтын жүзігін де ұмытып кететіндер бар. Бірде кеңсеге аты жөні Әли Коун деген бір азамат жеке куәлігін алуға келген. Бұл Қазақстандағы Омаровтар, Ахметовтар сияқты Израильде өте кең таралған фамилия. Осы тектес құжаттардың өте көп болғаны соншалық, қызметкерлердің өзі таңғалған. Бірақ өкінішке орай, дәл сол адамның құжаты жоқ болып шыққан. Темір жолшылар ірі көлемде қаражат тауып алатындарын да жасырмайды. Ең ірісі 20 мың доллар болды дейді. Әр 3 ай сайын қойманы босатып отырады. Киім-кешекті қайырымдылық қорына өткізеді, ал құнды заттарды полицияға береді. Дастан Сейілханұлы, Сергей Ауслендер, хабар 24.